Бүкіл қазақстандықтардың басын біріктіретін күш мемлекеттік тіл. Қазақ тілінің өрісін кеңейтіп, ерекше дарынды оқушыларды анықтау, өзге ұлттарға қазақ халқының әдебиеті мен мәдениетін, салт-дәстүрін, тарихын таныту мақсатында республикалық жарқын болашақ олимпиадасы ұйымдастырылды. КАТЕФ халықаралық қоғамдық қорының ұйытқы болуымен қолға алынған шара еліміздің барлық аймағын қамтыды. Нәтижесінде білімділер мен таланттылар іріктеліп, Астанада финалдық кезеңге жолдама алды. Бүгін 5000 оқушының арасында суырылып шыққан 171 дарын иесі 5 конкурс бойынша сынға түсуде. Мектеп жасындағы балалардың ұлттық құндылықтарға деген қызығушылығын арттырып, тұлғаның қабілетін ұштауға ықпал ету олимпиаданың басты міндеті. Қазақ тілінің құдіретін өзге ұлттарды насихаттауда, қазақша ән айту, ғылыми жұмыс пен шығармашылық қабілетін көрсету, мәнерлеп оқу секілді бағытта жеңімпаздар анықталады. Осы жарқын болашақтың арқасында небір шет ауылдардан және қалалардан, облыстардан келген өнерлі балалар осы жарқын болашаққа келіп өзінің өнерін, жаңағы тілдік шешендігін, әдебиетке бейім екендігін, өнерге бейім екендігін дәлдеп көрсетіп отыр. Биылғы жаңағы жарқын болашақтың ерекшелігінің біреуі ол 7 университет осы 11-ші сыныпты қатысып отырған балаларға білім грантын беріп отыр. 27 білім гранты. Бұл балаларға өте үлкен мүмкіндік. Жақсы балалар осы жерден жеңіп шыққанда журналистика немесе қазақ тілі филологиясы бойынша грант алып тегін білім ала алады.